Hazır kezde bir iki savoldan bastayım. Sol savollar arkalı sizlerde de cüretlerinizde bir savollar oyanlar inşallah. Bir iki savol bir neşe ret kaytalandı. Sol savolun bireyi jahında bir kısa aytadı. Hazırki kezde deydi mınanday осы біздің қазақтың баласында болып жүрген дүние. Әр түрлі ғылым білімге көңіл бөлу керек. Жаңдегі мынау мешітке бара бермеу керек. Ол жерде тозып кетесің, мұсылмандар дамымай қалған. Одан гөрі дамитын тірлік жасау керек дейді екен. Сөйтіп сол сауалын бітіре бере айтады. Егер Құдайың бар болса дейді, мынау әлемде зұлымдық болып жатыр. Анау әлем жерде бір адам аштан өлді. Түген жерде бір кішкентай сәби дүниеге келе салысымен осындай бір жаман халде дүниеге келді. Мынандай жерде бір адамның басына ауырлық түсті. Бірақ ол Құдай Құдай деген ешнәрсе болмады. Көрдің ба қанша рет дәлел. Құдай деп атқан кейбір жерлерде осындай қайғы қасіреттер болып жатыр. Солар намаз оқымай жатыр дейсің ба? Солар ораза тұтпай жатыр дейсің ба? Көрдің ба? Осындай Алла Тағала бар болса, осыны істеп қояр мен адам баласына деді. Құрметті бауырлар, бұл сұрақты негізі Құдайды мүлде танымайтын адам қояды. Құдайды тану туралы кішкентай мүлде айтпас бұрын осы сұрақтың жауабын мен жеңіл нақты айтып кете қояйын. Құрметті бауырлар, бұл дүние сынақ. Оны сынақ екендігін біздің ата бабамыз әуелден айтып кетті. Қазақылық қарапайым сөзде де бар. Ал енді бұл дүние сынақ екендігі Құран-ы Кәрімде де бірнеше жерде айтылған. Дұрыс па? Мысалы жұрттың ең жақсы көретін Құран аяттарының бірі «Иннакум уакум айюкум ахсану амала». Сіздердің қайсы біріңіз көркем амал менен қайсы біріңіз жақсы амал жағынан дұрысырақ екенсіз деген мағынадағы Құран аятта тәбәрәкүс сөз. Бұған ұқсайтын басқа да сүрелер бар. Бұл өмір сынақ екен. Мысалы, Ан-Кабут сүресінде Алла Тағала: "Ей адам баласы, сендер лә иляха иллялла, Мұхаммед расулла" деп айтып алып, солай тыныш жүре беремін деп ойлайсың ба? Әуелгілерді біз қалай сынағандай сіздерді сынаймыз дейді. Өте көп мағынасы бар. Енді Құранның қай жерін ашсаңыз да сынақ дейді. Қарапайым халықта бұл өмірді сынақ деді. Сынақ. Бірақ кімге деген сұрақты сізге қойса, не деп жауап берер едіңіз? Кімге сынақ? Кімге сынақ? Сізге бізге емес па? Сіздердің қайсы біріңіз жақсы, қайсы біріңіз жаман екендігін білу үшін сынақ деді. Сол сынақ екен. Енді жарайды, сынақ. Бірақ бұл Алла Тағала үшін сынақ па бұл өмір? Алла Тағала үшін сынақ па? Жоқ. Алла Тағала бұл өмірді жасап, жоқтан бар қылып, өз-өзін сынап жатқан жоқ. Немесе сынақтан өтіп бізден, біз өмірді жаратып алып, сен Құдайсың ба, Құдай емессің бе, қан сынақтан өтші деп біз оны сынап алған жоқпыз. Алла Тағаланың сынақ өмірі емес бұл. Бұл сынақ біздің өмір. Ендеше өмірдегі нағыз мән не екендігін түсінуде тұр. Осыған орай мен айтатын қысқа нақты жауабым, бұл өмір адам үшін сынақ жауап, және болып жатқан уақиға үшін бүкіл адамзат жауапты. Бүкіл адамзат жауапты. Болып жатқан зұлым, болып жатқан жамандық, болып жатқан қайғы қасірет болса, оған жауапты адам жауабын береді. Ал енді сондай нәрсеге сіз душар болып қалсаңыз, біз душар болып қалса не болады? Бұл екінші сұрақ болып қалады. Екінші жағынан бұны қарастыратын болса, құрметті жақсылар, біліп алайықшы. Бұл өмір, мына бір дүние қай жағыменен бақытты, қай жағыменен дәмді екенін назар салайық. Қазіргі көп бауырлардан сұрайықшы, өмір бақыт
Осы екі түсініктің ішінде өмірді бәріміз түсінеміз. Енді бақыт дегенде табыс сондай бір ең жетістік деген нәрседе не түсінесің? Десе, барлығы қазір мынау тренингтерге қатысып алады да, миллион долларын болса болады. Миллион долларын болса бір жетістік. Бәрі болады. Ақшасы бар адамдардан сұраңызшы. Миллион доллар дегенді қалтасына әшейін нан пұл қылып ақшалатын адамдар бар. Ұзаққа шықпайды ғой, біздің Қазақстанда да бар ондай адамдар. Бірақ сол адамдардан сен бақыттысың ба, бақыт ақшада ма екен деп сұраңызшы. Бақыт мансапта ма? Бақыт баланың көптігінде ма? Бақыт анау спортсмен болып денеңнің үш бұрыш төрт бұрыш болып кеткендігінде ма? Бақыт не дейді? Спорттың түріне жеткен жігіттер бар. Оны ұзағымыз шығар көру деген. Арамызда бар ғой. Арамызда да бір екі спортсмен барлар бар шығар. Көріп те жүрміз Қазақстанда қанша жігіттерді. Бірақ соның түріне жеткен адам бар ма екен? Құрметті бауырлар, ол осы сұраққа жауап бермей тұрып мен сізге басқа жағынан кіріп көрейінші. Психологияда адамның өмірінің бақытын білдіру үшін, түсіндіру үшін бір керемет әдістер көп. Соның біреуі, егер сіз осы қазір сізді бір самолет алып кетейін деді бір ағалға, бір ай өмір сүресін деді. Ол жерде бір ай өмір сүресін, бірақ самолетке сенің қолыңа ұстайтын ғана зат сияды. Десе, не нәрсені алып кетер едің деп сұрақ қойса, қаншалықты кішірейтесіз алатын заттарды? Ойланасыз ғой, мен бір қолыма бір балталып алайын, тамақ табармын, отында жағамын, бір анау болса өлтіре саламын, соны жейміз әйтеуір деген сияқты тамағының мәселесі шешілді, қорғанысының мәселесі шешілді, отында мәселесі шешілді. Деп сондай өзіңізге керекті бір, екі, үш затты басқа мәселені шешетін істерменен бітесіз. Немесе сізге бір адам сұрақ қойса, саған бір періште келіп, ей пәленше, сен бар жоғы жарты сағат өмірің қалды. Жарты сағатта кейін кетесің десе. Қарапайым ой, адамның ойы не жүрек емес па? Қазір ақ ойлайыншы, сізге біреу сұрақ қойса, жарты сағатта кетсең өмірден өтесің, не істейсің? Айтыңызшы, не істер едіңіз? Соған кірмей тұрып тағы да бір сұрақ осының жанында. Бір адам төсек тартып жатса, қатты науқас, соған не бақыт деп ойлайсыз? Миллион доллар ма? Атақ па? Шифа. Сізге біреу айтса, сен өмірдегі ең атақты адам боласың, бірақ ең ауру боласың десе. Иә дейтін бе едіңіз? Ең атақтысыз, бірақ ең ауру сен боласың десе. Не дер едіңіз? Жоқ едім. Біртүрлі ғой. Сол аурудың жанында мақұлында ақшаң болса болады десе ше. Не істейсің ол ақшаң? Деніңіз сау болмаса. Айтыңызшы, не істейсіз оны? Жеуге жарамайды. Жеп көргенсіздер ма ақша? Жеуге жарамайды өзі негізі? Дәні жоқ. Үй тұтатып көргенсіз ба? Жылмаға жарайды ма? Енді өте бір камаз-камаз ақша болмаса, жылмамайсыз оны. Киім кие аласыз ба? Үстіңізге жақтыра аласыз ба? Келмейді мұндай. Бір себепкер дүние болған ше. Себепкер нәрсе. Дүниеден өтейін деп жатқан адамды көз алдыңызға келтіріңізші. Көзі қандай болады? Сіз оған анау пәленше миллион доллар тапты, пәленше чемпион болды, пәленше атақты болды, пәленше осындай болды десеңіз не дейді олар? Менің ойым басқа жақта дейді. Құрметті бауырлар, бақыт, егер сіздің іздеген бақытыңыз
Қайда деп істесеңіз, мен сізге айтамын. Бақыт сіздің сыртыңызда емес. Сіздің сыртыңызда емес бақыт. Құрметті бауырлар, бақыт адамның сыртында емес. Оны психолог маманның қалағанынан сұраңыз. Оны діни маманның қалағанынан сұраңыз. Өмір көрген барлық адамнан сұраңыз. Біліп алыңыз. Өмірдің бақыты адамның сыртында емес. Оны сыртынан іздеген адам ешқашан таппайды. Мал дүние, атақ мансап, киім кешек, үй, басқа нәрселердің барлығы бұл жай ғана келетін, кететін, біреуде болатын, біреуде болмайтын, болмаса да өмір сүре алатын нәрселер. Бірақ бақыт деген адамның жүрегінің ішінде. Бақыт адамның жүрегінің ішінде. Сол жүрегінің ішін зерттеген қаншадан бар? Дін маманы ретінде айтып көрейін. Ибрахим Адхам деген бір кісі дүниеден өтіпті. Сол кісі туралы сөз айтты. Күндердің күні ол кісі патша болған. Алланы танығаннан кейін патшаны тастап кетті. Алланы таныды, патшалығын тастады. Орнына басқа бір адам патша болып, патша болғаннан кейін қарасаң, патшалығы бәрі жақсы да. Адам қашатын патшалығы емес екен де, күйреп атқан, құлап атқан дымы жоқ. Таң қалады, неге тастап кетті оны деп. Соны іздеп тауғандаршы деп, іздеп таптырып, барса, бір судың жағасында киім тігіп отыр. Өзінің жатылған киімін тігіп отыр да, судың жағасында, баяғы патша. Сосын жаңа келген патша сұрайды ғой, пәленше, сен тастап кеткен патшалық жаман емес қой, неге тастап кеттің десе, сен тастаған, айтады ғой, сенің ұстаған патшалығын патшалық деп ойлайсың ба? Иә. Ондай болса, қарашы деп қолындағы инесін суға лақтырып жібереді да, анаң тауып берші деймін патша болсаң. Ағып жатқан су ғой, ине түсіп кетті, тапшы енді патшасың ғой. Сүйсен жоқ, мен патшалық деген шілей ондай емес енді, бірақ енді басқа не сатып алармын дейді, енді ана менен таппасам да, бірақ жоқ, маған анау менен керек, дәл сол керек, жоқ дейді. Ондай болса сенің ұстағаның дәл осы сағы сияқты дүние ғой дейді. Қарапайым нәрсені айтайық. Буддизм. Құдайды түсіндіріп отырған адам бар, соның бәрін естіп көреді ғой, патшаның баласы, бірақ көңілі толмайды. Сүйтеді де, бақыт дінде емес екен деп сарайдан шығып кетеді. Байлықта емес, ақша деген жетеді. Атақ мансапта емес, ол өзі патшаның баласы. Дінде емес деп, дінді де тастап шығып кетеді. Сүйтіп, алты ай аш, жалаңаш далада айналып жүреді. Әбден тозығы жетеді. Сүйтіп, қайтадан бақытын тауып оралады. Сөйтеді де жұртадан сұрайды ғой, бақытын қайда десе, әрбір адамның бақыты өзінің жанында болсын деп. Өзінде. Психолог мамандарымыз айтады, бақытты болғың келе ма дейді? Иә, бақытты бол. Жай, әшейін бақытты бол. Түсіндіріп берейін. Күн теңіздің бетінен қызарып шығып жатса, сұлу ма сұлу емес пе? Сұлу. Бұлақтың жағасынан бір қайың ағаш жай қалып тұрса, самал жел сыбдырлап өтіп тұрса жағынан, әдемі ме емес пе? Көк жайлау арғы бетіне жұмыртқа қойсаң тек тегіс. Тап таза ауа, көк күмбек шайдай әппәк аспан. Әдемі әдеміз бар. Жанына барсаң бас киімің төмен түсіп кететін. Аспан түреген бұлттардың барлығы қолтығынан келетін биік зәулім таулар. Сұлу ма сұлу емес па? Сұлу. Бірақ ойлаңызшы, осы дүниенің сұлулығы сол тау, сол күн, сол аспан жұртқа сұлу болайын деп сұлу болды ма?
Мен сулу балайш бүрін, мен сулумын деді маған мен. Қазір қалаға, далаға шықсаңыз, осы біздің қалаға шықсаңыз, Атырауға. Әсем-әсем шамдар жанып тұр. Кешкі қала, самал жел, жаз уақыт. Жаз бітіп атыр ғой енді күз. Әсем бе, әсем емес пе десе, әсем бірақ. Ол біреудің көзқарасында әсем. Біреуге бұл қала қазіргі сәттің өзінде қап-қара түнек. Қайғы қасіретке толы нәрсе. Біреуге бұл қала арман қала. Жүрегінің бәрін жаулап дәрдетіп тұрған. Біреуге жай өмір сүріп жатқан бір күйбелең дүниесі. Біреуге сағынып жүрген, ау шетте жүрген елі. Біреуге кете алмай жүрген жері. Қашан көшіп кетсем екен осы Атырауды. Тойып кеттім. Рас па? Яғни сіз сұлу деген нәрсе біреуге жылу себеп, біреуге суық, біреуге қарапайым нәрсе. Түсінесіз ба? Бұл дүниенің сұлулығын сізге сұлу қып тұрғанда, жаман қып тұрғанда бұл сіздің ішіңіздегі қалп күйіңіз. Ислам діні дінді адамға түсіндіру үшін ғылым хал деп бұрын бабаларымыз кітап жазады. Адамның қалп күйін реттеп беретін дүние деп. Солардың біреуі Имам Ғаззали Кимияи Сағадат деген кітап жазады. Бақыттың химиясы деп. Бақытты сезінудің химиясы. Ғалымдарымыз қазіргі заманның ғалымдары айтады, адам баласы бақытты сезу үшін адамның миында химиялық процестер болып, белгілі бір гормондар бөлінеді, сол гормонның әсерінен адам қуанышқа бақытты бір күйге енеді. Бақыт деген бұл эмоция дейді. Бірақ сол эмоцияға жету үшін белгілі бір бірнеше 4-5 гормонды қимылдатсаң, солар оянса, адам денесіне бөлінсе, бақытты болады. Соның біреуі серотонин. Соның біреуі дофамин. Соның біреуі окситоцин. Осындай гормондар. Дофамин деген бір бақытты, бір байлықты күту кезіндегі қолымыздың дірілдеген бір қызықшылықты күтіп тұрғандағы келетін гормон. Мысалы, сіз қазір бір жақсы көретін адамыңызды көрейін деп тұрсыз. Сіз қазір бір жеңіске жетейін деп тұрсыз, сізді марапаттайын деп біліп тұрсыз. Қазір мінімін деп тұрған сол бір мін албырт сезім бөлініп тұрған сезім сол дофаминнің дәмі. Сол дәмді іздеген адам құмар ойына кіріп кетеді. Сол үшін соны жете алмайды. Ол дофамин деген гормон сонда жете алмай тұрғандағы гормон. Сол үшін анау құмар ойын ойнайды ғой. Мен қазір жеңемін. Осы жерде тіксем жеңемін. Ал ойынның бәрінде қазір миллиондар келеді дейді, бірақ ол келмейді. Казинон жеңу үшін казино сеніп болу керек. Расында ол ереже сондай. Казино сеніп келмес па, ол казиноны ешкім жеңбейді. Ойын уайымдамайды қойыңыз. Оны ешкім жеңамайды. Ол казиноның егесі ғана жеңеді. Ол баратын құмар адамның дәмі сол дофамин. Серотонин деген окситоцин деген де бар. Окситоцин деген мысалы бір жақсы көретін адам құшақтаңыз, немесе сізді мамаңыз басыңыздан сипасыңыз. Өзінің қоңыр даусымен ағалай құлыңнан балапаның деп басыңыздан сипасыңыз. Қандай тоқтатпайды денеңізге. Бір түрлі бір жылу тоқтайды ғой. Сол жылу гормон. Сол гормон миыңыздан бөлінеді. Окситоцин. Біреуді құшақтаса жақсы көретін адамға денеңізді тигізсеңіз шығады. Сол үшін біздің қазақта бір адамның үйіндегі қайғы қасірет болса көрісу сонда. Көрісу деген сөз қазір бар жоқ па деп шығып кету емес. Негізі да жақын болған адам ана адамды құшақтап кішкентай. Қысса окситоцин бөлмейді. Анау адамға кішкентай болса да қайғысына жеңілдік береді. Бұл психологияда сондай. Бұны біздің қазекең әуел баста айтып болды. Бір адам дүниеден өтті ма, үйіне барып көрісті. Анаға окситоцин сыйлайсыз. Қуаныш гормонын сыйлайсыз. Бұл енді мына дүниенің дүниесі ғой. Шариғатымызбен айтып келсек, құрметті бауырлар,
Қазіргі кезде ғалымда осы гормондарды ойлап табу істесең болатын әдістерді ойлап тапты. Бірақ қандай әдіс болса да, белгілі бір дәрежеде тосып қалады да, сен соны қайтадан жасауыңа тура келіп тұратын деген гормондар. Әйтсе де, сол гормондарды сізге Имам Ғазали басқаша жеткізіп отыр. Өмірдің бақытының бәрінің дәмін көр, дүниені көр, атақ мансапты көр, күш қуатты көр, танысты көр, тамырды көр, көпшілікті көр, бәрін көр да Құдайды танығаннан артық дәм таппайсың. Бұл өмірдің нағыз дәмі Құдайды табуда, Құдайды тануда деп түсіндіреді. Ол дәмді сіз бен біз Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадисінен табамыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады: әрбір нәрседе дәм бар. Білеміз бұл хадисте, әрбір нәрседе дәм бар. Иманның дәмі үш нәрседе. Қандай нәрсе еді біріншісі? Бауырлар, хадис. Иманның дәмі туралы хадис. Біріншісі. Оқымағансыздар ма не? Иманның дәмі деген нәрсені оқымағансыздар ма? Айтпай қойып па осы жерде бәріңіз оқыңыздар деп интернет шығып. Біріншісі Алланы және оның елшісін барлық нәрседен артық көру. Екіншісі иман келтіру. Ау? İman geldi. Birincisi, ikincisi kanı. Şimdi çok alattınız. En birincisi, Allah Tağalanın varlık mesleğinin büyük görü. İkincisi, Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem'de bütün varlığından, bütün adam babasından özünün de artık görü. Үшіншісі, күнәға барғанды отқа түскеннен де жаман көр. Қолыңды отқа күйдірсе жақсы ма? Жаман. Жек көрсе. Күнәға баруды содан да жек көр. Одан да қалды. Осы үш нәрсені істемейсіз, иманның дәмін таппайсыз. Ал иманның дәмінің артында не бар екенін айтайын ба? Соның дәмін тапқызғым үшін мен сіздерге мысал болып келеді. Бір күні Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға 17 жасар бір жігіт келеді. Мекке қаласының бай бір әйелі болып, сол әйелдің жалғыз баласы. Ойлаңызшы, жалғыз бала, байдың жалғыз баласы. Ішкенің алдында, ішпегенің артында ғой ол адам. Ол кісі айтады. Сол жігіт айтады. Менің мамам киім алып кеп береді маған дейді. Қымбат көйлек алып кеп береді дейді. Сол көйлекті мен бір ай киіп тоздырып атқанда сол киімді Меккенің байлары кие бастады дейді. Сол мода енді болады дейді. Ойласаңызшы, жұрттың мода деп жүрген ол бір ай киіп кірігіп қояды ол. Кірігіп жууға қойып тастағанда жұрт сол моданы енді тауып киіп жатады. Мен сепкен әтірлер Меккедегі Құрайштың мен деген ақсақалының қолы жетпейтін еді. Бозбала, ойлаңыз, не деген байлығы? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның сөздерін естіп, иман қабылдады. Содан анасы оған қарсы шығып, екі түрлі таңдау жасады. Дінді ұстанысақ, менің үйімнен шықпайды. Бірақ шығып бара жатқанда мен берген нәрсенің бәрін тастап кетесің. Дінге кіріп жатып, егер қабылдамасаң, маған келсең, бүкіл байлық сенікі. Бала соның барлығын тастап, жалаңаш күйінде Пайғамбарымыздың жанына барады. Бір уақиға. Сол жігіт Меккеге 18 жасында Мадинаға барып, бір жыл ішінде уағыз айтқаннан бүкіл Мадинадағы бір үйден басқаның бәрі намаз оқиды. Сол жігіттің уағызынан.
Bütün Madinanın Peygamberimizin vekili olup barıp, vaazda Madina kalasında namaz oldu. Sol jügit ölgen kezinde üstündeki kıyımı basına japsa ayağına jetpeydin, ayağına japsa basına jetpeydin, kerimden dünyadan ödedi. İkinci nükte. Omar Halifanın oğlu, bozbala, kanat dur. Jigit bolun koy dedi, Omar Halifa, halkın işinin en abzal degen adamının kızına verildi. Rendi kız, kazır gülendi. Bırak ana jigitten bir probleması oldu. O namazı jaksı görüntü adamda, babası. Bugün gülenir, toy olat, kısa kırıp dur. Ekevi jalgız kaldık bir bölmede. Kız kaytadı koy. Мен екі рәкат намаз оқылсам рұқсат па дейді. Сен отыра тұр. Бұл жоқ қаласаң оқы дейді. Сен де оқы бер намазды. Бұл жай. Сол екі рәкатты таң намазына шейін оқиды. Таң намазына шейін оқиды. Таң намазына азан айтып, ренжіме мен таң намазына кеттім бе деп таңға шықты деп. Содан жұмыс, есін намаз, құптан намаз, кешке тағы келеді. Кешке тағы келеді де мен екі рәкат намаз оқыдым қазір. Tanga şeyin olup. Osulayışa bir neşe ay jalgasa olup. Sodan Omar'dan kelimşeyle özünün sürgü kelimine sorayı. Kalay jalgayların bəri dürüst var dese, bəri dürüst. Bırak bir problem var. Ne? Men ədem emes bunlar, men dürüst emes bunlar, balamız mağın kalmayın. Hayır, balasın şakı oğlu dayı, balam nege kalmaysın? Kız onan adı, çok şaksı olsun. Әдем болды ма? Әдем болды. Әне қырып қарап жүрмін ғой сөйлесіп жүрмін. Әлінде семіз кенжемін әлі жақсы. Жақсы. Барады да Омар айтып береді. Омар пайғамбарымызға жетектеп алып келеді әлгі жігітті. Сөйтіп айтады. Мынау жігіт намазға ауру дейді. Кәдімгі ауру намазбен. Намаз оқымаса тұра алмайды. Үшінші жағдай. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mümkündür. Bu ne jip dese, sizden kızınız Zeynep tünde tırıp namaz okuydu. Kulak kalganca namaz okuydu. Kulak bana jatkan da ergi jipte koltuğuna bayra bak tırıp namaz okuydu. Kormetli bağımlar. Bir zaman geldi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyada müdür şahta bir елді мекендерде bir кісі Мусайлама деген кісі сиқыршымын мен де басыма пайғамбар Мухаммедтің басына келген пайғамбарлық келді деген бір кәззап жалған өтірікші суай біреу пайғамбар болып шығады Мусайлама деген. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сол кісіге дінін дұрыс түсіндіру үшін 18 жасар жігітті өкіл қып жібереді. 18 жасар жігіт пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям атынан өкіл болып барады. Әлгі кісі хатты оқиды, ұнатпай сөйтеді де, ей пәленше дейді, сен пайғамбар алдынан келдің ғой, пайғамбардың бәрін көрдің дейді. Менен де соны көріп тұрған шығарсың. Мен де пайғамбармын. Мен пайғамбарға соны айтшы дейді. Жоқ, сен пайғамбар емессің. Сосын айтады, онда сен жазалайды. Қалай ол елшіні жазалайды? Сосын таң сұрақ қой, сен дұрыстап айт. Мен пайғамбармын ба десе, кешіріңіз. Мен кішкентай кезімде түйеден құлатып алған едім, ана құлағым жақсы естімейді. Онда жақсы естімесе құлағым кесіңдер деп құлағым кесіңдер. Жақсы жүрмесе аяғым кесіңдер деп аяғым кесіңдер. Қолларым кесіңдер, домалақ қылып кесіп тастайды бәрі жағы. Сөйтеді де мен пайғамбармын ба, жоқпын ба десе, басын кесіңдер. Мухаммедтің басынан бір тал шаш түспеу, мен сенің орнында Мухаммед болуын қалайсың ба десек басында. Бұл ненің дәрі деп ойлайсыз? Сол жігітті, сол домалақ болып кесілсе де, иманынан қайтпай жатқанда. Құрметті бауырлар, Алланы таныған адам, Аллаға иман келтірген адам,
өлек бір тәнсіз. Өмірдің бақытын сезеді. Ол сізбенен біз ақшадан, сізбенен біз атақ мансаптан іздеп жүрген дәмеміз. İmanının özünde bir dəmi var. Sol üçün kibir adamlar dünyadan bezmeyin. Sol dəmde joğaltılmaz üçün. Sol üçün, sol dəmde joğaltılmaz üçün adamlar varlık nesine yetken. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bükül dinin kötet bergen osu sizler siyahtı jastar. Kürmetli doğrular. Sonday Müslüman halktın balalarımız biz. Bizdin babalarımız da dəl osunday bolğan. Qay batırdan Qazaqtın batırının suretin görmüs. Namazxan ekendigi bilinet. Atınan da qıymanan.